Қайырлы күн, ұстаздар. Біз Маңғыстау облысы Қарақия ауданы Құрық ауылындағы жалпы білім беретін мектеп-гимназия ұжымы төмендегі шағымды жариялаймыз. Қарақия аудандық білім бөлімінің басшысы Табыншаевқа, Маңғыстау облысы білім басқармасының басшысы Кумбаевқа, Маңғыстау облысының әкімі Қилыбайға, Маңғыстау облысы Қарақия ауданы Құрық ауылының жалпы білім беретін мектеп-гимназиясы педагогикалық ұжымынан арыз. Ағымдағы жылы педагогикалық қызметкерлерге төленуге тиіс ынталандыру сипатындағы премияның берілмеуіне байланысты сізге жүгінуге мәжбүр болып отырмыз. Жыл соңында алатын сыйақы өткен 2 жыл қатарынан қолданыстағы бұйрықтар мен нормативтік құқықтық актілерге сәйкес төленіп келген. Алайда 2025 жылы ешқандай ресми түсіндірмесіз, жазбаша хабарлама немесе негіздемесіз тоқтатылған. Бірақ біз облыстық білім басқармасы басшысы Кумбаевтың 22-10-2025 жылғы номері 228 бұйрығы мен 12-12-2025 жылғы номері 280 сыйақы беру туралы бұйрығын бүгін көріп біліп отырмыз. Облыстың кейбір мектептерінің сыйақы алғанын естіп отырмыз. Премия мәселесі аудандық немесе ауылдық деңгейде шешілмейтіні тікелей облыстық білім басқармасының құзыретіне қарайтыны белгілі. Соған байланысты педагогикалық ұжымға премияның берілмеу себептері бойынша нақты әрі ресми ақпарат ұсынылмаған. Қазақстан Республикасының педагог мәртебесі туралы заңы мен еңбек қатынастарындағы ашықтық және әділдік қағидаттарына сәйкес қызметкерлерге қатысты қабылданған шешімдер түсінікті әрі негізделген болуы тиіс. Аталған жағдай педагогикалық ұжым арасында түсінбеушілік пен әлеуметтік наразылық тудыруда. Мұғалімдердің әлеуметтік экономикалық құқықтары еңбек заңнамасының кепілдендірілген маңызды мәселе. Соған қарамастан тексеру органдары тарапынан жалақы мен премия төлемдерінің толықтығы, негізділігі, ашықтығы бойынша жүйелі бақылау жүргізілмейді, немесе оның нәтижелері педагогикалық ұжымға жеткізілмейді. Егер тексеру жұмыстары тек талап қоюмен шектелмей, педагогтардың заңды құқықтарының сақталуына да бірдей бағытталса, бұл білім беру саласындағы әділдік пен сенімді арттыра береді. Сондықтан тексеру шаралары аясында мұғалімдердің еңбекақысы мен ынталандыру төлемдеріне қатысты мәселелерді де осыған байланысты педагогикалық қызметкерлерге премияның 2025 жылы төленбеу себептері бойынша ресми түсіндірме беруді, аталған мәселелердің қолданыстағы нормативтік құқықтық актілерге сәйкестігін тексеруді, заң бұзушылық анықталған жағдайда тиісті шаралар қабылдауды сұраймыз. Егер тексеру жұмыстары тек талап қоюмен шектелмей, педагогтың заңды құқықтарының сақталуына бірдей бағытталса, бұл білім беру саласындағы әділдік пен сенімді арттырар еді. Сондықтан тексеру шаралары аясында мұғалімдердің еңбекақысы мен ынталандыру төлемдеріне қатысты мәселелерді де қамту қажеттілігі бар деп санаймыз. Бұл арыз педагогикалық ұжымның ортақ пікірін білдіреді. Төменде қол қоюшы Құрық жалпы білім беретін мектеп-гимназиясының барлық ұстаздары қол қойылған. Қосымша біз бүгін танысқан 2 бұйрық бар. Бұл біреуі 25 қазан мерекесіне байланысты және 16 желтоқсан тәуелсіздік күніне байланысты Кумбаевтың 2 бұйрығын біз бүгін көріп, осындай сұрақтар туып отыр. Осыны біз шағымданып жоғарыға жолдайтынымызды қаперлеріңізге береміз.